видеода Бедварс ойнайтын боламын. Ұнаса лайк басып қолдап кетейік. Бүгін біз Бедварс ойнайтын боламыз. Иә, достар, мен авымды ауыстырдым, короче, скинімді де ауыстырдым. Ұнайды деген ойдамын. Если ұнаса лайк бас. Ендеше видеоға кеттік. В общем, достар, біз каткамызға да келіп жеттік. Короче, күшті катка, кіріп ойнаңыздар. Иә, күшті катка. Кіріп ойнаңыздар. Гримиксеріне ссылочка описанияда қалдырамын айпин. Так, достар, ұнаса лайк басып қолдап кетейік. Достар, мен нубпен ойнап жүрмін. Нуб қой. Иә, достар, бағана бірінші видеода айтқандай, сендер ана кімнің каналына жазып кете салайық, достар. Өте күшті үшін видеолар түсіреді. Кіріп жазып кетейік саған, достар. Так, біз қазір елу дегенде кирпичтер алуымыз керек. И біз қазір палкамен 22 блок жетпейді, достар. Жарайды. Бағана Тико Шоудың арасына жазып кетуді ұсынамын. Оның каналына 1000 бір бәле, короче, достар, жазып кетейік әттең де. Қазір бізге броня алу керек. Енді біз енді блок алайық. Жарайды, енді мен атакаға кеттім. Так, қызылдар нөл, жарайды, достар, жарайды, қызылдар нөл. Мен оған дейін қазір мен жақтан блок алуым керек, достар, әйтпесе блогым аз. Иә, блогым аз әйтпесе. Так, алдым. Все, мен дайынмын. Мен оған дейін кішігірім кровать жасайын. Достар, мына нуб там. Мына нуб қой. Достар, мен қазір кровать жаға салайын. Енді неғым істеу кетті, короче. Лайк басып отырайық, достар, сендер үшін әлі мен монтаж істеймін. Мен видеоларда көрсетемін, короче, қалай монтаж істеуімді. Все, жетті блогым. Енді не істеп шығайық. Достар, біздің үмітіміз негізі кішкене кровать енді, достар, иә. Кровать болғанымен негізі, достар, айта кетейін, кровать негізі сындырса, иә. Сындыра алса, біз қайтадан тіріле алмаймыз. Иә, тіріле, біз ұтылдық деген сөз. А бірақ біздің кроватымыз не болса да, сынық болса да, не істей аламыз ақпақшыдай. Сынық болса да, біз ұтсақ, бәрібір бізге тиеді. Так, мен мына жасылдарға шалдым. Алайым ау. Так, аны доса. Төбеге шығайық, достар, оның досы бар ма, короче, білмеймін. Тылма строить еткісі келіп жатыр, жарайды, әдемі строить етіп қойды. Не үшін қашқанын білмеймін, короче. Кровать сындыруға кеттік, короче. О, жарайды, достар, мен онымен құлап тастады, бірақ ол біздің кроватқа келе алмайды деген ойдамын. Так, бізге келе жатыр ол. Достар, менде бір идея бар, короче. Не қылып бұзып жатыр? Кровать сындырушы келді ма, короче? Так, достар, біз қазір мына бүйтіп көтерілейік. Ол бізге керемет деген ойдамын, достар. Жол түсейін деп жатыр. Жарайды, жарайды. Келе бер, кел. Енді түсу керек ол. Так, мен тимейтім қорғап тұр оны. И менде идея бар. Сен қорға давай. Келді ма? Түсті ма? О, достар. О, достар, құлатты мені. Мен құлатпаған десем. Короче, біздің кровать сындырайын деп жатыр. Қазір мен дереу дегенде кроватқа шығуым керек емес. Оның базасына баруым керек. Ай, наушник әперші, значит, мен наушник. Достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Мен Гери. Келесі видеода кездескенше. Короче, достар, бағанағы бізге шабуылдап алған адамның үйінде жүр, достар. Мен қазір ұтылдым, иә, достар, бағана көрдіңіздер. Бағана түсіріп қалғаннан кешірім сұраймын, достар. Мен түсіріп қалды, короче, лайк басып кетейік, достар. И каналға жазылайық. Келесі видеода кездескенше.